Біздің матч басталды. Кеттік. Елімай Атырау. Номиналды алаң иелері жалпы матчты бастады. Павлодар қаласында не үшін бұл матч өткізетінінде осы ойын алдында түсіндірілді. Семей қаласындағы стадион жалпы бұл мезгілде дәл осы уақытта матч қабылдауға дайын емес. Семей қаласында стадион жасыл алаң табиғи, ал Павлодарда жасанды төсеніш. Ал бұл жерде доп әуелетті, бірақ қақпашы бұл допты өз қолына алды. Хаткевич. Ал Павлодар қаласында жасанды төсеніш, сонымен жылу жүйесі де орнатылған. Матчты қабылдауға дайын, және дәл осы стадионда Елімайдан бөлек тағы да басқа клубтар өз матчтарын дәл осы Павлодар қаласындағы орталық стадионда өткізеді. Жалпы 13 клубтың 7-еуі өз алаңдарында матчтарды қабылдауға дайын екен, қалғандары жалпы мәжбүрлі түрде басқа қалаларда өзінің матчтарын ойнайды. Енді жылда болатын жағдай, оғанда үйреніп те кеттік. Яшин алға қарай допта тепті. Әуедегі допқа талас. Павлодарда қар жауып жатқан байқап отырмыз. Дәл қазір температура -6 градус. Физикалық тұрғыда футболшыларға ауыр болуы мүмкін, әсіресе шетелден келген легионерлерге. Жалпы қос клубтың осы маусымдағы тізімінде 12-12 легионерден екен, ал бұл жерде топ айып алаңында қауіпті болуы мүмкін. Дегенмен қорғаушылар топты алыстата білді. Шаравани артқа қарай. Яшин. Мұртазаевқа. Мұртазаев топты қабылдады. Яшиннан басқа нұсқа таппады, сол үшін қорғанысы қайтарды. Шаравани алға қарай. Бірақ бұл жерде доп алаңның сыртына шығып кетті. Елімайда құрамынан бөлек бас жаттықтырушыда ауысты. Андрей Карпович Елімай футбол клубының тізгінін өз қолына алды. Ал Атырауда Виталий Жуковский өз жұмыс орнын сақтап қалды. Екі 2022 жылы жазда осы Атырау футбол клубының бас бапкері қызметіне тағайындалып еді. Сол уақыттан бері міне әлі өз жұмысын жалғастырып келеді. Әуедегі допқа талас. Осындай топ үшін күрестер өте жиі болады. Ауа райы осындай. Сонымен Адилдің пасы. Бірақ Адилдің бұл добы Лобанцовтың қолында табылды. Осы наурыз айында Қазақстан премьер-лигасының алғашқы 2 туры өтеді. Одан кейін ұлттық құрамамыздың ойындарына байланысты чемпионат үзіліске кетеді. 7 наурыздан кейін
екінші тур ойындар аяқталады. Сосын Премьер Лиганы тек 30 наурыз күні жалғаймыз. Дмитрий Шамко, команда капитаны. Негізі Карпович командасының өткен маусымдағы капитаны Еркебұлан Нұрғалиев етін. Дегенмен Нұрғалиев негіз құрамда оған орын табылмаған секілді. Сол үшін Дмитрий Шамко, Қазақстан футболының аңызы десек артық кетпейтін шығармыз. Өткен маусымда Ақтөбеде ойнады. Және Карповичпен бірге міне Ақтөбеден Елімайға ауысып келіп отыр. Жалпы Елімай командасына Ақтөбеден 4 ойыншы ауысып келді. Дмитрий Яшин және міне топты қолда ұстап тұрған Мирослав Лобанцев және жоғарыда айтқан Дмитрий Шамко мен оң қапталдағы вингер Шина, бразилиялық футболшыда міне Елімай командасында. Жалпы трансферлерді айтатын болсақ, Елімай командасы өте көп футболшыны өз қатарына қосты. Премьер Лига шыққаннан кейін олар Корнет, Шина, Золотов, Таббе, Никита Корзун, Иван Свиридев, Дмитрий Шамко, Мирослав Лобанцев, Роман Муртазаев, Дмитрий Яшин, Берт Сухпар, Жан Али Пайрус, Арман Смаилов, Давид Майком және тағы да 3 футболшы бар. Ол Сергей Кейлер, Ален Айманов. Бұл футболшылар Елімай командасында өткен маусымда ойнады. Дегенмен Қайрат командасы бұл футболшыларды жалға беріп еді. Және осы маусым басында Айманов пен Кейлерді Елімай өз қатарда қосты. Келісімшартқа қол қойды осы футболшылармен. Сонымен стандарттық жағдай. Алғашқы бұрыштама пас асырылды, бірақ өте төмен шыққан доп. Бұл жерде Нойктың аяғына тиіп, алаң сыртына қайтадан шығып кетті. Лобанцев Яшинге берді. Өзінің бұрынғы командасында әріптесі. Елімай командасында тағы да біз назар аударатын футболшы, ол әрине 92-ші нөмірлі жейдеде ойнайтын шабуылшы Квентин Корнет. Трансфермаркет порталы бойынша семейлік клубтың ең бағалы футболшысы. Жалпы 700 мың евроға бағаланып тұр екен. Украинаның Волос командасынан ауысып келді. Жасы 30-да. Францияның 2-ші лигасының чемпионы болған, күміс жүлдегері атанған. Жалпы Монпелье футбол клубының түлегі. Алвес дос Сантос, Шина. Бүгінгі ойында сол қапталда бастаған көріп отырмыз. Дегенмен жалпы қаптал ауыстырып ойнай береді. Ортада көреміз. Кей кезде оң жақта жүреді. Бір қарасаң сол жақта. Ақтөбе командасында да солай ойнайтын еді. Шамко алға тепті, бірақ сәтсіз. Жагоров алға қарай Сигневич атанды. Енді топ қайтадан Атырау командасына өтті. Аут. Енді пас беретін ойыншыны тапты. Бұл Жагоров және
Қазір допты ойынға. Жалпы шабуыл бұрыштамадан жалғасады. Футбол ойнауға ауа райы қолайсыздау болып тұр. Жел байқап отырмыз. Қар туралы айттық енді. Бұрыштама, пасы асырылды. Диптам шығарды. Шабуыл жалғасады. Бірақ бұл жерде әділ допты алаң сыртына шығарып алды. Елбай командасының қақпашысы қазір допты ойынға қосады. Аслан Әділ Жетісу футбол клубынан Елмайға ауысып келді. 28-ші қаңтар күні ресми айтылды. Және бірінші тур ойынына Аслан Әділ негіз құрамда. Тәртіп бұзылды. Дөрекі ойын. Және алаң ортасында айып-доп орын алды. Бірақ бұл жерде абырой болғанда Нойк аяғын тартып үлгерген екен. Әйтпесе сары немесе қызыл қағаз көрсетілуі мүмкін еді. Айып добы. Таңдағы әріптесіне пас, Шамко, бірақ Дмитрийдің тепкен добы мүлдем ойдағыдай шықпады. Ал бұл жүрде Диптамп әріптестерді қысым көрсетейік деп айтып жатқан секілді, бірақ ол болмайды, өйткені Хаткевич бірден алға қарай тебеді. Сонымен Әділ доптан айырылды. Енді доп қайтадан алаң сыртына шығып кетті. Осындай ауа райында жалпы футболды таза уақытпен санайтын болсақ, 50-55 минутқа созылып жатады. Ла Лиганың кейбір ойындарындай осындай фолдар, допты алаңнан көп сыртқа шығарып алу өте жиі болады. Шамко паспен қалдырды Шинаға, дегенмен Атырау футболшылары допты жылдам тартып алды. Енді Хаткевич допты ойынға қосады. Осы ойынмен параллель Қайрат өз алаңында Петропавл қаласының командасы Қызылжарды қабылдап жатыр. Ол ойында әлі есеп ашылмады. Және осы матч аяқталған соң 16:30-да Шымкент қаласының командасы Ордабасы Шахтерді қабылдайды. Сосын 19:00-де Тобыл Тұранға қарсы ойын. Ең соңғы матч осы турдағы. Тобылда манеж бар. Соның арқасында кешкі уақытта матчтарын өткізе алады. Керімжан солға қарай. Тақұлов. Сонымен Новак. Жақсы пас. Оң жақта кім бар? Қорғаушылар тарапына пас. Бұл Наджарян. Өкшемен қалдырды. Әділ. Пас асырды. Қауіпті болуы мүмкін. Қорғаушыларға қателеспеді. Және шабуылдағы фол. Ал төреші ысқырғаннан кейін бұл жерде Атырау футболшысы алысқа тебе салды. Ауызша ескерту жасалыну керек, Тақұлов бұл жерде енді саналы түрде өте алыстан тебе салды.
Келесі жолы сарығаз көрсетілуі мүмкін оған. Лабанцев. Сол жаққа қарай. Дип топқа таласып жатыр. Шина. Тәртіп бұзылмады, ойын жалғасу керек. Оған қарсы 2-1 қорғаушы Шина. Екеуінің ортасын өте мекен. Таласып тұрмысуда дегенмен топтан айырылды. Енді Атырау. Қарымда шабуылдауға мүмкіндікке ие. Бірақ Каямба Джоэл шабуылды жалғай алмады. Шина ортаға. Және Керімжанов жайған допты. Қауіпсіз аймаққа тепті. Аут. Наджарян. Допқа талас. Шамко. Паспен Шинаға. Олдып жетпеді. Яшин. Золотов. Ортаға қайтарды. Яшин қаптал ауыстырды. Дмитрий Шамко. Шабушылар тарапынан пас. Олдып мекен жайына тура жетпеді. Жағоров. Үш футболшының ортасында қалып топтан айырылып қалды. Мұртазаев. Елімай сапында негіз құрамда екі қазақстандық футболшы Мұртазаев және Дмитрий Шамко. Атырауда еліміздің футболшылары көбірек. Олар 5. Шамко алға қарай. Бірақ қос команданың премьер-лигаға жасаған тізімінде 12 легионерден регламентке сай жалпы максимум қолданып отыр. Яшин. Диагонал пас. Бірақ Шина тарапынан жасалған пас дұрыс жетпеді және бразилиялық шабуылшы ойыннан тыс қалған екен. Карпович. 43 жастағы маман. Негізі өзінің бапкер ретіндегі мансабын 17-те бастады. Өте сәтті нәтиже көрсетті. Сосын Қызылжарды баптады. Қазақстан ұлттық құрамасының бапкері қызметінде 2 матч өткізді. Молдоваға қарсы ойын естеріңізде шығар. Енді өткен маусымда Ақтөбеде жалпы 3-ші орында маусымда аяқтады. Сөйтіп Еврокубоктерге жолдама алды. Яғни нәтижесі жаман емес. Бірақ Ақтөбеден босап қалды. Дегенмен Карпович жұмыста жылдам тапты. Семей клубының басшылығы босап қалған Карповичті өз қатарына қосты. Және Карповичті өзбен бірге 4 ақтөбелік футболшыны әкелді. Және бүгінгі ойында сол 4 футболшының барлығы негізі құрамда. Тәртіп бұзылды, Ойыққа қарсы фол. Минут артта қалды, дегенмен бір қауіпті соққы шабуыл әлі байқамадық.
бапкерлердің әрине басты мақсаты жақсы нәтижеге қол жеткізу. Сол үшін қорғаныс арқылы ойнап жатыр. Мұртазаев. Ойын жалғастыруға болады. Диптам қазір енді орнынан тұрып жатыр. Таптың жағдайы қандай? Сонымен алға пас. Баспен қайтарды. Мәссаған Обанцев. Керемет сейф. Өте ерекше болды. Қайталауын кейінірек көреміз. Үзіліс болғанда біздің ойымыздағы алғашқы қауіпті сәт. Елімай қақпа маңында болды. Квентин. Доп әлі де Елімайда. Жалпы Елімай бірінші лиганы жүріп өтті десек болады. Бірнеше тур алдын чемпион атап қойды. Өткен маусымдағы Қазақстан бірінші лигасын. Ал премьер лигаға бірнеше ай бұрын жолдама алып қойған еді. 28 ойында 24 жеңіс, 4 қана тең нәтиже. Бұл сұмдық ойын нәтижесі. Енді Елімайдың келесі мақсаты осы Қазақстан премьер лигасында тұрақтап қалу және мүмкіндік болып жатса Еврокубоктерге жолдама алу үшін таласу. Сол үшін де әрине жаңадан 11 футболшы алып жатқан жоқ па? Қосалқы құрамда Кейдер, Нұрғалиев, Шмидт, Айтбаев, Әбілғазы, Жан Әли Пайрус, Жұмаділов, жалпы Кавлинов. Осы футболшылардың көбісі өткен маусымда негіз оран футболшылары көшбасшы ойыншылар болып еді. Ал премьер лигаға келгенде олар негізгі құрамда орын таппады. Яшин. Мүмкін маусым барысында енді бәсекелестіктен кейін өз минуттарын алар негізгі құрамда. Мұртазаев қақпашыға. Лобанцев солға қарай. Елімай жаңа шабуыл басты жолдарын іздестіруде. Золотов алға қарай. Топқа талас, бірақ Атырау командасына өтті. Сонымен Новак. Бос кеңістік жоқ алдында. Доптан айырылды. Корзун. Тәртіп бұзған екен және біздің ойымыздағы алғашқы сары қағаз Корзунға көрсетілді. Беларусь елдің футболшысы Шахтер Солигорстан осы маусым басында ауысып келді. Және алаң ортасында тәртіп бұзды. Төрешінің шешіміне наразы. Келіс жоқ бұл төрелікке. Ал енді басы бұл сәт жарақатсыз аяқталсын деген үміт бар.
Noik'ке қарсы фол жасалынған екен. Дегенмен Александр Ноик орыннан түрегелді, бірақ аяғында әлі сылтып басып тұр. Я, өткен маусымда Атырау сапында 24 ойынға қатысты, 2 гол соқты. Және осы маусымға да міне қалып отыр. Жыл соңына дейін келісім шарт жасасты. Атырау футбол клубымен және тағы да бір маусым өткізеді. Шина ереже бұзды. Новакты шалып қатты. Новакта да Ноикқа ұқсас жағдай. Өткен маусымда негіз құрам футболшысы болды. 24 ойынға қатысты, 2 гол соқты. Осы маусымда міне командада өнер көрсетуді жалғасады. Мұртазаев ереже бұзды. Фолдар көйіп кетті. Соңғы 2 минутта 3 фол көрдік. Әрине бұл Атырау футбол клубының ойыншылардың жүйкесіне тиеді. Тақылов ортаға паш шығарып еді, бірақ Елмай ойыншылары топты артып алды. Шина жылдамдығын арттырып бұл жерде Наджариядан қашып өткісі келді, дегенмен топты алаң сыртына шығарып алды. Наджариян кімге пас берін ойланып тұр. Енді нұсқа болмаса алға қарай лақтыру керек. Тақылов сол қанатқа Новак пас сәтсіз шықты. Енді тәртіп бұзылды. Төрешінің ысқырғы шалды, өйткені шабуылдағы фолдар көйіп кетті. Керімжанов алға қарай асырды. Яшин бұл топқа бірінші жетті. Әуедегі топқа талас. Новак паспен пас шығарды. Сонымен әділ бұл жерде топтан айырылды. Енді Елмай оңға қарай. Сонымен Мұртазаев, оған қарсы екі қорғаушы. Және Раманға қарсы тәртіп бұзылды. Қапталдағы төреші оны байқап қойды. Стандарттық жағдай қауіпті болуы мүмкін. Яшин көріп отырмыз. Қақпа маңына қарай келе жатқан Мұртазаев топты кімге қалдырды? Көрейік қазір. Хаткевич дайын. Сонымен Квентин пас асырды. Корнет. Золдов. Орталық қорғаушылардың өз позициясына қайтып келгенін күтті. Яшин қайтарды. Семейден келген Елмай жанкүйерлері өте белсенді, командасын жиелендіріп жатыр. Зор қолдау көрсетуде.
Ya Елімай oyuncuları maç öz alаңында өткізіп жатқандай сезіну үшін барлық жалпы атмосфера құруда. Аут. Олжас Керімжанов. Пайдалауын тамашалайық. Бірінші ол допқа жетті, бірақ ыңғайсыз. Құлап түсті. Аут. Золдов. Режис Родригес топқа таласты. Сонымен Роман Муртазаев. Және Квентин Корнет. Диптам тарапына пас шығарып еді. Дегенмен қорғаушылар бұл допқа бірінші жетті. Жанкүйерлер барабандармен келген екен. Атырау қақпасы маңына дейін жақындаған сайын қолдауларын үдете түседі. Золтов алысқа лақтырды. Сонымен Корзун доп әуеде. Паспен допты алыстатты. Допқа талас әлі жалғасуда және тәртіп бұзылған екен. Виталий Жуковский. Атырау командасына келіп қосылған футболшылар жайлы айтайық. Едіге Оралбай, Аслан Әділ, Барбоса, Каямба, Флориан Кадрю, Геворг Наджарян, Ахматов. Осы футболшылар командаға келіп қосылды. Сонымен Доведе және тәртіп бұзылды. Атырау пайдасына. Бұл айып добы. Екі футболшы соқтықсыз қалды. Нойық допты өз қолына алды. Міне нүктеге қойды. Ал Диптам енді орнынан түрегелді. Бас төреші Сақи 9 метр санап. Ойыншыларға қайда тұру керек екенін көрсетті. Александр. Тікелей соққы бақтай деп тұрған секілді. Доптан өте алыс орналасқан. Сонымен Нойық тепті алыстан. Бірақ қорғаныстағы футболшыларға тиіп кетті. Тосқауылдағы футболшылардың біріне тиіп кетті доп. Сонымен Такулов. Жағоров. Және бұрыштама.
Бұл ойында енді гол соғылса стандарттық жағдайдан кіретін секілді. Әйтпесе ойыннан гол күту деген сәл қиын да болып тұр. Керімжанов келді. Сонымен бұрыштама пас асырылды. Және Корнет допты алыстатты дегенмен. Топ Атырау футболшыларында. Соққы. Нойк депті дегенмен. Бұл пас қақпа бағанынан қиыс ұшты. Дмитрий Шамко. Гері шегіндірді қайтадан. Жалпы прессинг деген бұл ойында атымен жоқ. Өз жарты алаңында қарсыласты күтіп алып ойнауда. Олай күш құртудың да пайдасы шамалы секілді. Олжас Керімжанов. Кімге? Бұл жерде Атырау футбол клубының ойыншысының реакциясы өте қызық болды. Енді жалаушаны оңға қарай көтеріп башылған кезде төреші өте қызық қарады. Родригес. Пас он жетпеді. Шараваня. Джоэл. Жагоров. Кім бар? Корнет топтың алдында тұрып қалды. Ал міне қысым. Қақпашыға дейін жүгіртіпті. Бірақ Лаванцов жайғаны алға қарай тепті. Керемет. Қорғаныстағы ойын және Атырау футболшылары дегенмен доптан бірден айырылды. Жұмаханов топқа талас. Тамппен күресті және жеңді. Алға асырды, бірақ бұл жерде Дмитрий Шамко отыр екен. Нойк. Сонымен міне қауіпті шабуыл болуы мүмкін. Егер пас дұрыс жетсе, тура жетті. Әділ алға қарай. Шабуылда екі футболшы бар. Қақпа маңында. Жалғау керек шабуылды. Солға қарай. Тамаша пас. Алыстан тепті. Бірақ қыбылдап Шараванияға тиіп кері серпілді. Жұмаханов. Олжасқа. Енді Атырау. Допқа иелік етуде. Джоэл. Айбалаңы маңында. Міне пас. Бірақ сәтсіз. Наджарян. Бүгінгі ойында оң қапталда қорғаушы позициясында. Керімжанов. Кезінде ұлттық құрама футболшысы болған еді. Жалпы бұл ойында фаворит жоқ. Кез келген нәтиже тіркелуі мүмкін. Қос тараптан да біз терезесі тең ойын көріп отырмыз. Мирослав алға тепті. Каямба. Топ Яшинге өтті. Лабанцев. Ал осы ойынмен бір уақытта басталған Қайрат Қызылжар матчында Алматылық клуб есепті ашқан екен. Жоу Паулы гол соқты. Өткен маусымның үздік сұрмергені бірінші ойыннан бастап гол соғып бастады. Ал біздің ойынымызда жалпы екі соққы болды. Оның екеуінде Атырау футболшылары жасады. Және екі соққының
біреуі қақпаға дәл бағытталды. Осындай статистика. Новак. Алға ұмтылды. Оңға қарай пас. Сонымен. Аут. Дмитрий Шамгодан доп алаң сыртына шығып кетті. Новакқа не болды? Жер тепкілеп жасылаңда жатыр. Дәрігерлердің көмегі шұғыл қажет секілді. Бұл ойында фолда жалпы соқтықыстар өте көп. Енді бастысы осы ойын қорытындысы бойынша ешкім жарақат алмасын деп тілейміз. Новак ауырсынып жатыр. Словениялық футболшы. Жасы 25-те және қазір алаң сыртына шыға тұрады. Қолына ауыртылған секілді. Бұның қайсысы құлап қалған жар. Бұрыштама. Пас асырылды және нәтиже жоқ. Елмай құрғансыз әрине бұл стандартты жағдайларда. Жаттығу кезінде әбден пысықтаған секілді. Соққыға дейін тіпті жеткізбей жатыр. Каямба. Бұл жерде Атырау футболшысы. Тағы да жарақат алған секілді. Жаңа ғана Новакқа көмек көрсеткен дәрігерлер енді тағы да жұмыс жасау керек. Өкінішке қарай. Жасанды төсеніш. Енді астында цемент, сол үшін құласаң оңбай құлайсың. Және қар жауып жатыр. Тайғанап түсіп жатыр көбінесе футболшылар. Әрине, осы факторлардың барлық әсерінен біздің ойымызда осындай жарақаттар көйіп кетті. Такулов. Аяғын сылтып басып, арқасын ұстап, алаң сыртынан шықты. Хаткевич тарапына пас шығара салды. Ережелеріне сәйкес. Ал екінші таймда бұл футболшылар ауысып кететін секілді. Каямба. Міне пас. Новак тепті. Лобанцевтің тура қолына дегенмен. Мирославта позициясын жақсы таңдады. Новак жалпы топ тоқтатпай түйіп көрді. Дегенмен нәтиже жоқ. Дмитрий Шамко. Шараваня. Дмитрий. Аяқ шетімен пас, бірақ. Абырой болғанда. Бұл қарымта шабуылдың беті жылдам тоқтады. Тағы да. Футболшы ауырсынып жатыр. Ой. Өте ауыр түйді Сигневичке доп. Бүгін футбол көреміз бе әйтеуір? Бір-бірімен соқтығысып жатыр. Доп соғып жатыр. Енді көбіне байқап отырсаңыздар Атырау футболшылары зардап шегуде. Ал бас төреші
Бірінші тайм негізі уақытына қанша минут қосады екен? Кем 3 минут болу керек. Ойын көп тоқтады. 3 минут қосты бас төреші Сахи. Сонымен Диптан балға қарай, бірақ Шина Олжас Керімжановпен бірге бір шығып еді, бірақ Олжас оны тоқтатты. Жақсы пас, Шина. Бірақ бұл нүктеде 4-1 ядро футболшылар тап қолай келіп, шабуылды жылдам тоқтатты. Дмитрий Шамко алға рақтырды. Мұртазаев жүр бұл жерде. Міне пас асырды. Және Хаткевич бұл допты өз қолына алды. Атырау шабуылын тамашалайық. Жағоров. Такулов. Көтерді. Және 2-1 футболшы. Басымен соққыштайым деп ұмтылып еді, дегенмен бұл допқа екеуі де жете алмады. Ярослав командастарын алға қарай шуын сұрады. Сол тарапқа пас. Яшин. Золотов. Яшин өте биіктепті. Топқа күрес. Новак. Такуловтан пас. Және доп алаң сыртына шықты. Золотов. Жылдам допты алға қарай лақтырды. Диптамп. Сақтай алмады. Яшин жай тәуекелге бармай. Алаң сыртына допты лақтырып жерді, ал бұл жерді енді нейтралды бол бойлар. Яғни оларда ешқандай себеп жоқ. Осындай сәттерде баяулату үшін. Керімжанов соңғы секундтар және бас төрешіміне ысқырғын шалуға дайын. Және Сахи Қазақстан премьер-лигасы Елімай Атырау. Алғашқы тур және бізде бұл матчта екінші тайм басталды. Бірінші таймда гол соғылмады, есеп ашылмады. Енді бар қызық екінші таймға қалды деген үміттеміз. Міне бірден Атырауқтан шабуылы. Қақпа маңына дейін баш еткізді, бірақ нүкте қоятын ойыншы табылмады. Керімжанов алға қарай. Және бірінші тайм қорытындысы бойынша жалпы статистиканы айта өтейін. Допқа иелік ету бойынша 56-та 44 пайыздық көрсеткіш Елімай пайдасына. Соққылар саны Атырауда көп. Атырау 5 соққы жасаған екен, оның біреуі қақпаға дәл бағытталды. Ал Елімай әлі Хаткевичті бірде-бір рет мазалаған жоқ. Бұрыштамалар. Атырау 4 бұрыштама добын орындады. Елімайда ондай жағдай болмады. Ал тәртіп бұзулар саны бойынша онда 6 Елімай көбірек фол жасаған екен. Және Елімайда бір сарға қас. Бұл Павлодар қаласындағы орталық стадион. Елімай мәжбүрлі түрде өзінің ойынын Павлодар қаласында өткізуде. Осы стадионға Семейден жанкүйерлер келгенде біз байқап отырмыз. Бірінші тайм барысында жалпы соққы алыстан. Дегенмен Сигневичтің бұл тепкен добы сәтсіз шықты. Арнайы
Автобустармен бұл жерде Павлодар қаласына семейден жанкүйерлер келіп отыр. Андрей Карповичтің командасын қолдау үшін. Дегенмен бірінші тайм қорытындысы бойынша ойын бойынша басымдылық Атырауда болып тұр. Соққылар, бұштамалар статистикасы соған дәлел. Шина. Пас қиыс. Бір ғана гол болатын матч болуы әбден мүмкін. Сол үшін қорғаныс арқылы матч өткізуде екі командада. Әрине, допқа иелік ету бойынша Елімай алда. Бірақ қарсыластың айып алаңы маңына жақындай алмай жатыр. Шина. Міне керемет пас. Олжас Керімжанов топтың алдында. Бұл шабуылда тоқтатты. Диптамқа соққыштауға мүмкіндік бермеді. Аут. Наджаряннан бұл жерде топ алаң сақтан шықты. Шамко. Алыс қалақтыруға дайын. Дәл солай. Айып алаңына қарай пас. Және сонымен шабуылға кетті әділ. Екі ойыншының арасынан алды айналып өткісі келді, дегенмен сәтсіз. Енді Елімай шабуылы. Шина ортаға қарай алыстан соққы. Регис Родригес. Тоқтат деу керек пе еді. Айыпдоба. Андрей Карпович. Қандай өзгерістер жасайды екен? Жалпы қосалқы құрамда мықты футболшылар көп. Әсіресе Еркебұлан Нұрғалиев жайлы айтуға болады. Команда капитаны қосалқы құрамда. Сонымен айыпдоба. Яшин. Топты алыстатты. Сонымен Там. Елімай. Бұл шабуылдың бетін қайтарды. Новак. Наджарян. Жалпы Еркебұлан Нұрғалиевтің өткен маусымдағы барлық дерлік ойынын көрдім. Өте жоғары деңгейдегі футболшы. Техникасы, соққысы, пастары. Жалпы шебер футболшы. Дегенмен оның орнын легионерлер басып отыр. Андрей Карповичтің пайымдауынша Нұрғалиевтен олар мықтырақ. Корзун, Корнет және Регис Родригес алаң ортасында ойнап жатыр. Негізі Нұрғалиевтің позициясында дәл қазір Корзун ойнап жатыр. 81-ші нөмірлі футболшы. Күшінім деп қос команда матч өткізіп жатыр. Премьер лиганың алғашқы тур ойыны. Бір формациясын байқап отырмын Елімайда. Сонымен міне пас, қауіпті сәт және ой-ой-ой. Сәл болғанда бұл жерде біз ойынымызға алғашқы голды көруіміз мүмкін еді. Сонымен Жагоров. Айып алаңда пас. Және
Топты алыстата алмады және топ әуелетті Яшин. Таспен қайтарды. Новак. Сонымен айбалаңында соңына дейін күресіп жатыр Новак. Словениялық футболшы добәл алаңда. Бірақ ол допты қорғаушылар тартып алды. Дегенмен Атырау допты қайтарды. Және Нояк. Ой-ой-ой. Қымғуыт сәт. Және шабуылдағы фол. Я, Корзунға қарсы ереже бұзылды және Майкымға Регис Родригеске сарғаз көрсетілді. Артық әңгіме үшінші шар. Біздің ойымыздағы екінші сарғаз. Екеуі де Елімай футболшыларына көрсетілді. Атырау екінші таймды өте белсенді бастады. Шабуылға күш салды. Күшейтті. Соның арқасында Елімай қақпа маңында қауіпті сәттер орын алды. Регис Родригес. Міне солға қарай. Және тағы да төрешінің ысқырығы. Тактикалық фол. Золдов. Пасты деген жерге жетпеді. Аут тағы да. Семей деп авдарға келген Елімай жанкүйерлері ұрандатуда. Жалпы осы маусымда, дәл қазір Премьер-лиганың 13 командасына 7 стадион. Масқара десек болады. Ордабасы, Қайрат, Қайсар, Ақтөбе, Тобыл және Қызылжар өзінің алаңдарында матч өткізеді, яғни өз қаласында. Кем дегенде оның қатарына Атырауда қоссақ болады. Ал қалған клубтар басқа өңірде өз матчтарын өткізеді. Елімай Кереку өңірін таңдаған екен. Семейге ең жақыны осы болып тұр. Семей жанкүйерлері 4 сағат жолды артта тастап, міне Павлодарға келіп командасына қолдау көрсетуде. Сонымен Бентин Корнет. Бетіне тиіп кеткен секілді біреудің болып. Шабуыл тоқтады. Қазір қайтадан басталады. Корзун. Тағарай. Сонымен допқа талас.
Жолдов. Және аут. Ойыншы ауысым орын алады. Свиридов. Шабуылшы Дип Тамптың орын басады. Қарағанды қаласының командасы Шахтердан Иван Свиридов ауысып келді. Өткен маусымда 23 ойынға қатысты. 7 гол соқты. Және 21 жастағы футболшы негізгі құрам футболшына айналды өткен маусымда сөйтіп. Осы маусымда Елімайға ауысып келіп отыр. Иван Свиридов. Қазақстан жастар құрамасының футболшысы. Осы маусым соңына дейін келісіп шартқа қол қойды Елімаймен. Бірақ Свиридов бүгінгі ойынға қосылып құрамына шығып отыр. Дмитрий Шамко. Мен допқа талас. Және Регис Родригес. Командаға өтуде. Доп бір командада тұрақтап қалу қиын болып тұр. Қателіктер өте көп. Шина тепті. Бұл Елімай командасының жасаған алғашқы соққысы. Хаткевич. Сейв жасады. Аут. Ламин. Гамбиялық шабуылшы. 22 жастағы ойыншы қазір алаңға шығуға дайындалып жатыр. Жаржау Ламин. Жалпы Атырау командасына жалға берілді. Гренобль командасының футболшысы. Ал бұл футболшы Әділ Асланның орын басты. Қапталдағы вингер позициясын тапсырды. Және Виталий Жуковский, Андрей Карпович бір ауысым жасады. Шабуылды күшейтіп жатыр. Мен тоба өде. Қайтадан топқа күрес. Атырау футболшы жайған алға қарай тепті. Және ау. Еркебан Нұрғалиев па? Жанкөлдердің реакциясы қарағанда команда капитаны қазір алаңға шығады. Ол Роман Мұртазаевтың орнына шықты. Шамко капитан белгіні Нұрғалиевқа тапсырды. Қайтарып десек дәлірек. Сонымен
Мұртазаев оң қапталдағы жартай орауыш позициясында ойнады. Еркебұлан сол жерде ойнайды. Міне Еркебұлан Нұрғалиев бірден допты алды. Әрпесіне қайтарды жылдам. Золотов. Еркебұлан Нұрғалиев. Тәртіп бұзылған жоқ. Аут. Шамко. Футбол көрейік. Не болды бұл жерде? Соққы болды ма? Екінші тайм басында алғашқы 5 минутта Атырау күш көрсетіп ойын тізгінін өз қолына алып еді. Бірақ соңғы минуттарда міне Елімай топты өз иелігіне алып Атырау қақпасына қауіп төндіруде. Екінші соққы жасалынды. Яшин. Атырау командасында сонымен қоса Eugênio әлі командасына көмектесуге дайын емес секілді. Қосалық құрамында да жоқ ол футболшы. Португалиялық жартылай қорғаушы енді келесі ойындарға дайындалатын секілді. Өйткені Атырау клубына кеш қосылды. Ақпан айының соңына қарай жалпы Атырауға ауысады деген ақпарат жарияланды. Әзірге дайын емес секілді. Сонымен Шина алдап өтті дегенмен бұл жерде өз қап түсті деп есептейді бас төреші. Қосалық құрамдарды қарайтын болсақ, Еркебұлан Нұрғалиев пен шабуылшы Свиридов алаңға шықты. Енді 3 ойыншы ауыстыруға мүмкіндігі ие. Андрей Карпович, қосалық құрамда Мавликеев, Кейлер, Перцух, Шмидт, Айтбаев, Әбілғазы, Жан-Әли Пайрус, Жұмаділов және Кавлинов бар. Шмидт шығу мүмкін, қапталдағы қорғаушы. Және Жан-Әли Пайрузда біз көретін шығармыз. Сонымен қоса Перцух пен Кейлер де бар. Қақпашы орталық қорғаушылар қосалық құрамнан алаңға шығу енді екі талай. Мәжбүрлі түрде ғана ауысым болса ғана шығатын шығар. Атырау командасындағы қосалық құрам футболшылары алар Жаржау. Жас алаңға шығып қойды. Одан бөлек Адамбаев, Жұматов, Оралбай, Барбоса Суарес, Степанов, Қалдыбеков және Тоқтаров бар. Виталий Жуковскийдің нұсқалары осы. Сонымен Свиридов бірінші болып жетті. Тамаша Иван Свиридов айбалаңына енді. Міне пас. Корнет, бірақ ол допты қабылдау сәл ыңғайсыз болды. Енді Атырау ойыншылары қарында шабуылға шығу мүмкіндігі де ие. Жаржау. Ламин бұл жерде. Пасы мүлдем сәтсіз. Енді артқа қарай айту керек. Бұл гамбиялық футболшыға. Еркебұлан Нұрғалиев. Шина. Шина қазір оң жақта. Ақтөбеде де. Осылай сол қапталдан оңға қарай ауысып ойнап жүре беретін еді. Бұл жолда сондай Свиридов бұл жерде. Шабуыл шебіне ал Корнет солға қарай. Солға жақын ойнап жатыр.
Еркебұлан Нұрғалиев. Ал қарай шығарды Шина. Жылдамдығын арттырып жүйтіп келе жатыр. Свиридовқа пас. Жетпеді қорғаушылар. Ал орап кетті оның. Және аут. Елімай Атырау. 67 минут артта. Біздің ойымызда әлі есеп ашылмады, ал параллель өтіп жатқан Қайрат Қызылжар матчында Петропавл командасы есеп теңестіріп кетті. Нурдинов 63 минутта гол соқты, сөйтіп Қызылжар өзінің алғашқы голын соқты. Керімжанов. Өте биік асырды. Топқа талас. Мен мұндалап. Лабанс бұл жерде топты өз қолын алды. Иван Свиридов тәртіп бұзды. Бұл жай ғана аут екен. Свиридов өтіп кеткенде сонда қауіпті болар ма еді. Бірақ бар жүйесі бар екен. Біз қаперде ұстаймыз. Яшин. Ал бұл жерде Роджерс Родригес. Тоқталмады. Енді Ренчис артқа айту керек. Айып доба. Бірінші тайм басында айтып ем. Бұл ойында гол соғылса стандарттық жағдайдан кіреді ау деп. Төригал. Сонымен айбағына пас. Өте биік ұшты доп. Паспен қалдырды әріптесіне, бірақ соққыға дейін жете ме екен. Тәртіп бұзылды. Шабуылдағы фол. Квинтин Корнетке қарсы ереже бұзылды. Новак. Алға қарай тепкі тағы да. Атырау командасында алаңға қазір жаңадан екі футболшы шығуға дайын. Кімнің орны екен бұл жерде? Тақұлов өзінің алаңдағы орнын Жұматовқа тапсырады. Және Каямба. Каямба және Степановтың орнына. Каямба мен Тақұлов алаңдағы орын босатты. Еркебұлан Нұрғалиев айып добын орындайды. Сонымен Нұрғалиев пас асырды. Алыстан соққы, бірақ маңдайшадан биіктей ұшты. Күші жойқын еді бұл доптың. Бұл соққының.
Хаткевич. Атырау шабуылы. Жұматов солға. Ерімжан Қызарғазы өзелдеген екен. Сонымен Орзун баспен шарда. Өкшемен пас. Ойдағыдай шықпады. Аут. Доп Атырауда қалуы тиіс. Атырау шабуыл жалғасады. Степанов ауттан допты ойынға қосты. Сонымен Айбалаңна пас. Ламин. Кершегіндірді. Ламин қайтарып беру керек. Я дәл солай. Гамбиялық футболшы топтан айырылды. Енді Елімай қарында шабуылға керемет мүмкіндік. 3-2 шабуыл, бірақ тәртіп бұзылды. Сары қағаз көрсетілуі тиіс. Квинтин Корнет. Неге жылдамдығын іске қосалмады деген сұрақ туындап еді, оған қарсы ереже бұзылыпты. Айып тобы ысқырық шалынды. Яшмахановқа сары қағаз. Шамко көтерді. Сонымен Корзун топтан айырылды. Алға қарай пас. Ламин Жаржау. Кершегіндіре салды. Хаткевич. Есеп 0-0 болса да, Елімай жанкүйерлердің көңіл күйі жаман емес. Стадионға жиналған қауым барынша қолды көрсетуде. Еркебұлан Нұрғалиев кетті алға қарай, бірақ шабуыл жылдам тоқтады. Енді Атырау енді бастай деп жатса, олардың да топты өз елінде ұстауы ұзаққа созылмады. Бентин ұштама секілді. Елімай футбол клубының орындауындағы алғашқы бұрыштама. Еркебұлан Нұрғалиев допты нүктеге қойды. Әр бұндай жағдай өте қауіпті. Сонымен Нұрғалиев пас асырды. Хаткевич шығарды және бұл қақпашыға қарсы жасалынған фол. Қақпа маңында Хаткевичке қарсы еш нәрсе істеуге болмайды. Түртіп қалсаң да ереже бұзылды деп есептелінеді. Хаткевич. Көріш ысқырық салынбады. Аут.
Яшин. Шараваня. Регис Родригес. Яшинға қайтарды. Елімай жаңа шабуылбасты жолдарын іздестіруде. Міне, Айбалаңда пас. Свиридов тепті. Магдайшадан биіктеу. Хаткевич күзетіп тұрған қақпаға тағы да қауіпті сәт орын алды. Я, 11 минут 30 секунд қалды матчымыздың аяқталуына. Негізгі уақыттың аяқталуына дәлірек айтқанда. Аджарян. Шараваня, Шамко. Иван Свиридов шыққаннан кейін Семейлік клубтың шабуылы едәуір күшейді. Иван Свиридов тегерес ойындар негіз ұрамда көр қозынды. Міне Еркебұлан Нұрғалиев. Бұл да қосылған шыққан футболшы. Топты тартып алды. Солға пас, корнет. Топ тоқтатты. Айбалаңына ену керек. Я, дәл солай Айбалаңында. Міне пас. Сонымен соққыға дейін жетпеді. Бәрінен асып, Добалаң сыртына шығып кетті. Пентин корнет. Я. Пасы биіктеу кетіп қалды. Өзі соққы жасай салса да болар еді негізі. Және Елімай футбол клубында жаңа ойыншы алаңға шығуға дайын. Я, біз байқап отырмыз. Ойыншы ауысым орын алады. 92-ші нөмірлі Пентин корнеттің орнына Жан Әли Пайрус шығады. Сонымен Болат Теміртау футбол клубынан ауысып келді. 24 жастағы футболшы. Жан Әли Пайрус өткен маусымда сол жалда ойнады Болатты. Енді Мақтарал командасынан міне Елімайға ерген агент ретінде ауысып келіп отыр. Командасыз қалмады. Бұл апталдағы вингер және премьер-лигада қайтадан өнер көрсетеді. Елімай келесі екі ойын сырт алаңда өткізеді. Үшінші ойында негізі сырт алаңда, бірақ Павлодарда Еркебұлан Нұрғалиев. Айбалаң маңында міне пас, керемет Шамко соққа қалай соқпады бұл жерде. Бәрін асып өтті тағы да, бірақ Елімайдың шабуылдарымен қарай жалғасады. Елімай алға қарай, бірақ қорғаушылар қауіпсіз аймаққа допты алыстатты. Еркебұлан Нұрғалиев және Свиридовты келесі ойында негіз орамнан шығару керек секілді.
Әрине Андрей Карпович өз шешеді, дегенмен бұл осы екі жігіт алаңға шыққаннан кейін Елімай кәдімгідей күш қосты. Шабуылы мықтырақ бола түсті. Яшин, Реджис Родригес, Еркебұлан, Родригес қайтарды, Шамко. Ортаға Ойс ойнап жатыр, қапталдағы қорғаушы. Ойыншы ауысымы Атырау сапында шар. Дәл солай Қалдыбеков. Өткен маусымда Тараз футбол клубынан ауысып келді. Еркебұлан және Еркебұлан кімнің орнына? Новак. 7 нөмірлі орталық жартылай қорғаушы словениялық Новактың орнына Қалдыбеков шықты. Аса талантты футболшы. Өткен маусымның ортасында Атырау футбол клубына ауысып келді, дегенмен негізгі құрамда матчтар өткізбеді. Өткен маусымда Премьер лигада бар болған 3 ойынға қатысты, 3-де сол қосалқы құрамнан алаңға шықты. Дмитрий Шамко доп тоқтатты. Жанали Пайруз бар қасында, бірақ оған пас беретін нұсқа табылмады. Енді Пайруз артқа қайту керек Шамконың орнына. Ламин арттан. Бос қалып бара жатыр, пас өтіп кетсе қауіпті болуы мүмкін, дегенмен пас жетпеді. Сонымен Ламин. Жаржоу. Шаравания. Жанали Пайруз. Ортаға, бірақ оны алды орап кетті. Қалдыбеков тамаша доп тартып алды. Қорғаныста өте мықты ойнайды бұл жігіт. Артқы жартылай қорғаушы позициясында өнер көрсетеді. Пайруз. Ал бұл жерде Атырау футболшысы аяғын ұстап балтырын ауырт болған секілді. Жұбаханов. 4 нөмірлі орталық қорғаушы. Ауырсынып жатыр. Осы бір сәтте, еш қарсыластың әрине кінәсі жоқ. Допты алға қарай бар күшімен тепті. Сол сәтте кішігірім жарақат алып қалған секілді. Және сиқырлы спрей орнын бірден түрегелтті. Тұрғызды. Шина. 3 футболшы оған қарсы. Қалай бәрін айналып өтеткен. Тәртіп бұзылды. Айып добы. Матчтың негізгі уақыт аяқталуына бірнеше минут қалды. Атырау қорғаны сақ болу керек, ал Елімай үшін бұл керемет. Жеңісті жолға кету үшін мүмкіндік. Шамко допта нүктеге қойды. Дмитрий. Бұндай ассистін талайын өз мансабында шығарған. Енді бұл мүмкіндік қалай болады екен. Шамко, жандағы әріптесіне пас, Нұрғалиев. Міне, соққы. Рахаткевич бұл допты тосты, жалпы соққыда негізі дұрыс жасалынбады. Елімай алаң ортасында допты тартып алды. Сонымен Қалдыбеков
Міне диагонал пас, алға қарай аттандырды Ламинді. Бірақ Шараваня қателеспеді. Жанали Пайрус, Шамко және Керімжанов. Аткевичке баспен қалдырды. Ол допты өз қолына алды. Яшин алға қарай. Сәтсіз пас. Доба атырауға өтті. Елімай жанкүйерлері. Камераға түсіп қалды. Енді Ламин, Жаржау. Өте шапшаң футболшы. Бірақ осының алдындағы сәттерде доптан айырылып жатты. Сол үшін тәуекелге қайтадан бармай, артқа қарай пас шығарды. Жағоров артқа. Алдыбеков. Наджарян. Еркебұлан. Солға қарай. Золотов. Допты алыптан жылдам ойынға қосты. Елімайда асығыз. Жалпы екі клубтың амбициясы жоғары. Бұл ойынға қойған мақсат әрине жеңіс. Еркебұлан Нұрғалиев. Шамқоға пас өтпеді. Енді Атыраудың қарта шабуылын көреміз. Ламин. Бас төреші Сахи. Матчтың негізгі уақытына қанша минут қосыпты? Қазір оны анықтаймыз. Жалпы үзілістер көп болмады. 5 минут қосылды. 300 секунд. Ойынның шешуші кезеңі. Қазір екі команданың бірі гол соқса, матч сол есеппен аяқталады. Сол үшін өте сақ ойнауда. Шараваня. Яшинге. Яшиннің алдына шығарып берді. Шараваня. Регис Родригес. Ол жас. Баспен қалдырды. Атырау қорғаныста барлық 11 футболшысымен. Шамкоға пас. Шамко. Еркебұлан Нұрғалиев. Ай-яй-яй, Жанали Пайрузға пас өтпеді. Атырау қорғаушылары өте мұқият ойнады. Сонымен Жұматов топтан айырылды. Еркебұлан Нұрғалиев сол қанатқа Жанали Пайруз. Міне пас. Алыс бұрышқа. Шина жете ме екен? Шина жетті, бірақ ыңғайсыздау. Ал, жоқ, топ алаң сыртына шығып кеткен екен. Жанкүйерлерге алғыс. Бірақ Елімай футболшылары жанкүйерлерге алғыс білдіре алмай жатыр жеңіспен. Мен Жұматов алға қарай, Ламин Жаржау. Жаржау және өзі құлап түсті, қолына да тиген секілді.
Ысқырық шалынбады дегенмен Шамко. Жанали Пайрус. Қысым үстіне түсті. Енді Жанали енді ұялса. Ражо бұл жерде тепеден сақталмай қалды. Ал бұл жерде Наджарян. Біреумен сөзі келіп қалған секілді. Жұматов. Топ атырау футболшысына тиіп кетіп қалған екен. Яшин. Сәлін қайсыздау бас болды. Яшинға алға қарай тебе салды сол үшін. Ерсұлтан Қалдыбеков. Сонымен Режис Родригес. Шамкоға, Шамко орта. Ортада ешкім жоқ. Мекенжай Спас. Енді атырау футболшылары. Алғары аттанды, бірақ Жаржол Ламин. Жұматов. Допқа күрес. Шараваняның өз алғары ұмтылды. Орталық қорғаушы. Аустриялық ойыншы Широкий Бриктен ауысып келген еді. Соңғы секундтар. Соңғы шабуылдардың бірі Яшин. Шабуылшылар тарапына пас. Кім бар? Свиридов. Қайсысы? Жанали Пайрус. Бұрыштама. Соңғы мүмкіндік Елімайда. Соңғы шабуыл. Елімай жеңісті жұлуға әкете ме? Осы сұрақтың жауабын қазір бұрыштамада анықталады. Еркебұлан Нұрғалиев пас асырды, қақпашы шығарды, доп әуеде және өте қауіпті. Хаткевич шығара алмады, бос қақпаға ұшқан доп, қорғаушы құтқарды. Ноек командасын құтқарды. Сұмдық. Аут орындауға мүмкіндік беріп отыр. Сахи. Шамко. Енді сол аяғымен көтеру ыңғайсыздау. Міне пас. Доп әуеде. Еркебұлан Нұрғалиев. Ламин одан тартып алды және құрметті көрермен, бізде матч тәмам.